Татарстанда зотлы спорт түрі болып соналған гольф бойынша хайрия турнирі өтті. Юғары Ослан районында ұзған спорт шарасы Татарстан президенті кубығын ауза, кейін долада ауза тұрған ярыш турнирында тұлырақ Илдар Сафиулин. Кішкене топны міне шолай ұстай тіп тиешілі орынға жіберу үшін еллар бойы әзірленерге керек. Софья Панорина берді ең ұста спортшыларының бірсі. Гольфтан башқа тұрмышын күз алдына да кетір алмай ол. Президент кубығына ұлышы хайрия турнирында Мәскеуданын яқлай. Двукратный победитель первенства России. Мен көп кіне ярышларда жеңулер яулап, чемпионлыққа ерешкенім болды. Бұл турнирда бик тілеп қатнашабыз. Мұнда бүтін оңайлықлар да бар. Ярышқа 100-ден артық спортшы жиылған. Россиядан тыш Қазақстан, Түркия, Марокко, Беларусь уәкілдері де бар. Профессионалдардан қола мауығушылар да шақтай. Олман спортшысы оқсүйектер спортын әлі өзләштірегіне башлаған. Если я сейчас поставлю сюда пятерку и наступлю на нее, вы, соответственно, видите, какой у нее угол. Мене бу кешеке шундай хүчімнер ясау үшін әмінісі башқа түрлі алым ясарға ұмайлы гольф танышкәліклер көп, хәр нәрсені аңлап ярышырға керек. Гольф бойынша хайрия турнирді 3 миллион ярым сум жиылған, узған ел бұл көрсеткіш 3 миллион 300 мың сум болған. Символический чек на 3,5 миллиона рублей. Количество компаний и доноров, которые поддерживают дом. Ерден қолы сұзушы ұйышмалар соны орта бара. Мұның үшін Татарстанға рәхмет айтабыз. Келешекте де бұл ішшенлік дәуам етсін де. Қазір қатнашушылар Европа һәм халықара дәрәҗәдәге турнирларда осталыкларын күрсәтергә җыена. Илдар Сафиуллин, Ришат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.